Қайырлы күн, сіздерге бүгін кассада возврат жасауды көрсететін боламын. Рекасса 3.0 деген приложенияға кіреміз. Ол үшін осы жерде продажи бөліміне барамыз. Қай чекті қайтарып алу керек, сол чекті таңдайтын боласыздар. Біз қазір осы 390 мың теңгені возврат жасайтын боламыз. Осы жерге барып, осы жердегі скриндап алып, қасыңыздағы адамға WhatsApp-пен жіберіп қоясыз. Енді ары қарай кеттік. Касса бөліміне барамыз. 39 мың теңгеден. Және де не сатылған, соның атында жазатын болсар. Позиция бөліміне барамыз. Позиция деген үстін басамыз. Позицияға кіріп, осы жерге не сатылған еді, соны жазатын боламыз. Оның барлығын сіздер чектен алып жазатын боласыздар. Жаздық, және де қанша үштігінде осы жерден өзгерте бересіздер. Плюспен көбейтіп, минуспен алып тастауға да болады, немесе осы жерден жаза салсаңыздар да болады. Міне жаздық. Егер қайтарып жатқан чекте скидка болатын болса, скидканы да көрсететін боласыздар. Егер сіздер 10 штуктың барлығын емес, тек қана 8 штугын қайтарып жатқан болатын болсаңыздар, 2 штугы қалып 8 штугын қайтарып жатқан болатын болсаңыздар, осылай 8 деп қалдырасыздар. Ал егер толық қайтару керек болатын болса, толығын жазатын боласыздар. Осылай сохранить дейміз. Наличные деген басамыз. Егер наличный қабылдаған болатын болса, осыны таңдайтын боласыздар. Оның барлығын біз чектен аламыз. Наличный қабылдаған ба, картамен қабылдаған ба, или удаленный оплата қабылдаған ба, осы жерден таңдайтын боласыздар. Чекте қалай көрсетіліп тұр, сол бойынша толтырамыз бұның барлығын. Егер сіздерде жаңағы айтқанымдай 10 штуктың барлығын емес, тек қана 5 штугын қайтару керек болатын болса, ол бағанағы жерден өзгерте беретін боласыздар. Қаншасын қайтару керек, барлығын осы жерден нақтылап аласыздар. Бізде наличный болған. Мен наличный таңдайық. Далее батырмасын басайын. Енді другие операции дегенге барамыз. Возврат таңдаймыз. Возврат 390 мың деп жазамыз. Возвратты таңдаймыз. Енді қараңыз, осы жерде барлығын ручной толтырып отқаннан гөрі, жаңағы жерде екінші телефонға жіберіп қойып, сканировать QR-код дегенді басамыз. Және де жақындап, жақындаған кезде бәрі автомат түрде толтырылатын болады осылай. Одан кейін возврат деп басамыз. Осы жерде пин-код тересіздер. Міне бізде возврат болды. Оны сіздер қайерден көресіздер? Продажи бөліміне барасыздар. Продажи бөлімінде текущая смена деген жерде минус 390 мың теңге. Қанша теңге қайтардыңыздар, сол сумма осы жерден көрсетіліп тұратын болады. Осымен болды. Егер видео пайдалы болған болатын болса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Қандай да бір сұрақтарыңыз болатын болса, комментарийға жаза беріңіздер, сол жерде жауап беретін боламын.